Сәлем баршаларыңызға. Бүгін мен сіздермен бірге жылына бір рет келетін наурыз айында жасалатын наурыз көженің рецептімен бөлісемін. Қазанымызға етімізді салып, оның үстіне суық суымызды құйып, 2-2,5 сағат жақсылап қайнатып аламыз. Мен жылқының етін істеттім. Өйткені жылқының еті өте дәмді болады. Міне біз етіміз пісті, енді етіміз сүзіп аламыз. Одан кейін наурыз көженің бидайын қайнатамыз. Біз енді қазанымызға бидайымызды суық суға тазалап жуып алғаннан кейін оны салып, баяу отта қайнатамыз жарылғанша. Міне біздің бидайымыз қайнап жатыр. Біз оны араластырып тұруымыз керек, әйтпегенде түбіне жабысып қалады. Енді оған тұзымызды саламыз. Міндетті түрде тұзды азырақ салыңыздар, өйткені сорпаның да тұзы бар. Мен наурыз көжеге қолдың қатығын қосайын деп жатырмын. Алдын ала суытып қойған суық суымызды осылай қатығымызға құйып жақсылап араластырып аламыз. Әйтпегенде қатығымыз іртік болып қалады. Біз қайнап болған бидайымызды біраз суық жерге қойып суытып алғаннан кейін қатығымызды саламыз. Одан кейін бағанағы дайындап алған сорпамызды құямыз. Оны жақсылап араластырамыз. Одан кейін жаңағы пісіріп алған етімізді турап наурыз көжеге саламыз. Міне біздің наурыз көжеміз осындай әдемі болып шықты. Егер де видео ұнап жатса, тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.